Елімізде жасөспірімдер арасында көз ауруы жиілеп барады. Әсіресе Шымкентте бұл көрсеткіш жоғары. Оған себеп жастардың компьютерге әуесқойлығы мен экологияның нашарлауында. Осы орайда әріптесім Маскен Скандар арнайы мамандармен тілдесіп қайтты. Зер салсақ. Заманауи техниканың дамуы мен сабақ оқу кезіндегі көзге түсетін ауыртпалық жастарға қатер төндіріп тұр. Яғни алыстан көрмеушілік ауруы жиілеуде. Статистикаға сүйенсек, орта мектеп бітірген әр 5 баланың біреуі осы аурумен ауыратын көрінеді. Миопия кезінде, яғни көз ауруы қабілеті нашарлағанда балаларға ота жасалмайды. Оларға қажетті көзілдірік таңдап, ары қарай үдеп кетпеу үшін дәрумендермен емдейді. Сондай-ақ арнайы аппараттармен тексеріп, әр 3 ай сайын бақылап отырамыз дейді ақ халаттылар. Былтыр 20-шы жылдың майынан бастап, 4-90-нан бастап, оқушылар, студенттер бүкіл жалпы онлайнға өткен себебінен, жаңақтай осында біздің көз ауруларымыз көбейді деп айталам, себебі барлығы жұмыстары, оқулары жаңақтай гаджетпен байланысты болып қалды. Соған байланысты алыстан нашар көргіштік және көздің құрғақтануы, жасының құрғақтануы, яғни орыс тілінде айтқан кезде ол синдром соқалы болады және миопия аурулары көбейді деп айталамын. Себебі көз ағза сезім мүшелерінің ішіндегі ең сезім талам. Шамамен денедегі сезім рецепторларының 70% қарашықта орналасқан. Ал көздер кішкентай экран тәрізді түскен жарық сәулесін бірден қабылдайды екен. Дәрігерлер мейлінше ұқыпты қарау керек екенін ескертеді. Жылына 2 рет тексеруден өтіп арнайы дәрумендерді қабылдаған жөн дейді мамандар. Наскен Скандар, Талғат Елеубеков, Күлмаржан Молдадос, жаңалықтар.